Ассаламу алейкум, ардақты көрермен, ТДК Хрейка телеарнасының эфирінде қорытынды жаңалықтар. Жаңалық тізгінде Есбол Төлеміс. Алдымен аңдатпаға кезек береміз. Ұлттық бірыңғай тестілеу орталығының директоры Рамазан Әлімқұлов пара алып жемқорлыққа белшеден батып отыр деген күдікке ілінді. Мұндай жағдай биылғы ұлттық бірыңғай тестілеуге қалай әсер етеді? Батыс Қазақстан облысында отбасы бизнес бағдарламасы іске қосылды. Бағдарлама әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларды қолдауға арналған. Мұратсай су қоймасына кім жауапты? Батыс Қазақстан облысы Бөкей Ордасы ауданына қарасты Мұратсай ауылының тұрғындары ауыл маңындағы су қоймасының суы азайып, жыл санап тартылып барады деп дабыл қағып жатыр. Бірыңғай ұлттық тестілеу қажет пе? Бұл тест балалардың білімін шынайы айқындап отыр ма деген сұрақтар өте көп. Ал ол аздай өткен аптада мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі пара алған ұлттық тестілеу орталығының екі басшысын ұстаған болатын. Ұлттық бірыңғай тестілеу орталығының директоры Рамазан Әлімқұлов пара алып жемқорлыққа белшеден батып отыр деген күдікке ілініп отыр. Мұндай жағдай биылғы ұлттық бірыңғай тестілеуге кері әсер етпей ме деген алаңдаушылық бар. Бірақ білім министрі бәрі бақылауда деп сендіреді. Білім және ғылым министрлігіне тікелей бағынатын ұлттық бірыңғай тестілеу орталығының басшылары өткен аптада пара алып жатқан жерінде ұсталған болатын. Қолға түскендердің бірі ОБТ орталығының директоры Рамазан Әлімқұлов. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі хабарлап отырғандай, орталықты 2016 жылы басқарған басшы мемлекеттік сатып алулар кезінде жекеменшік компанияға лобби жасаған. Сол үшін 9 миллион теңгенің Toyota Camry маркалы су жаңа автокөлігін пара ретінде алған. Автокөлік қазір тәркіленіп алынды. Мұнымен қоса орталықты 2017 жылдан бер басқарып келген басшының үстінен қылмыстық іс қозғалды. Ол 2017-18 жылдар аралығында делдал арқылы жүйелі негізде аса ірі мөлшерде пара алып отырғанын көрінеді. Ал жақында ел президенті қол астындағылардың жемқорлық әрекеті үшін бірінші басшы жауап береді деген еді. Бұл орайда білім министрі Күләш Шәмшидинова парақор ОБТ басшысы үшін жауапты ма деген сауал туындайды. Министр тергеу амалдары жүріп жатқанын, оның қорытындысын күтіп отырмыз деген жауаппен шектелді. Вы же знаете, что я работаю где-то около 3 месяцев и насколько ваш вопрос корректен. Сіздер білесіздер ғой, менің жұмыс істеп жатқаныма 3 ай ғана болды, сондықтан сіздің сұрағыңыз қаншалықты дұрыс. ОБТ сұрақтары автоматтандырылған, адами факторға тәуелді емес. Биыл ОБТ-ның қатаң құпия және әділ өтуіне біз мүдделіміз. Сіздер білесіздер, ОБТ сұрақтары мемлекеттік құпия санатына жатады, сондықтан заң бұзғандар жауапқа тартылады. Сондай-ақ министр ханым ұлттық бірыңғай тестілеу алынып тасталмайтынын айтып, бұл сұраққа нүкте қойды. Вообще, единое национальное тестирование это делается в целях для того, чтобы снизить коррупционные рынки. Ұлттық бірыңғай тестілеу мемлекеттік гранттарды бөлген кезде жемқорлық тәуекелдерін азайту үшін өткізіледі. Біз тестілеу жүйесін одан әрі жетілдіру керек деп ойлаймыз. Қазір білім жүйесінде істейтін қызметкерлермен консультациялық жұмыстар жүріп жатыр. Білім және ғылым министрлігі жоғары оқу орнына түсу жүйесін жетілдіруді көздеп отыр. Биыл мектеп түлектері ОБТ-ны 20 маусым мен 5 шілде аралығында тапсырады. Талапкерлер бұрынғыдай 3 негізгі пән Қазақстан тарихы, математика және оқу сауаттылығын тапсырмақ. Бұдан бөлек 2 салалық пән бар. Оны талапкер өзі таңдайды. 5 пән бойынша 120 тапсырма беріледі, алайда одан әр түлектің 140 ұпай жинау мүмкіндігі бар. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыргек телеарнасы, Елордадан. Неше күннен бері елдің назарындағы қауіпті батуттар мәселесіне нақты нүкте қойылмай отыр. Ішкі істер министрлігі батуттардың қауіпсіздігін бақылайтын мемлекеттік органды анықтап алғысы келеді. Бүгінде ойын сауық орталықтарының басты ойын алаңына айналған батуттарды қадағалау құзыры ешбір органға бекітілмеген. Төтенше жағдайлар комитетінің басшысы Владимир Беккер қазір батуттар мен жалпы аттракциондарды бақылап қадағалайтын органды анықтап алу мәселесі қарастырылып жатыр дейді. Демалыс күні Қарағанды қаласында орын алған қайғылы оқиғадан соң құзырлы органдар қауіпті батуттар мәселесін қолға ала бастады. Мәлім болғандай, Қарағандыда құлап бала өліміне әкеп соққан батуттың қожайыны осы облыс бойынша төтенше жағдайлар департаментінің бұрынғы қызметкері екен. Батут құлаған сәтте ол қызметкер жұмыссыз болып шықты. Тіпті батут иесі қайғылы оқиға орын алғанға дейін 5 күн бұрын төтенше жағдайлар департаментіне жұмыстан кеткен деген пікірлер де бар. Алайда төтенше жағдайлар комитетінің басшысы Владимир Беккер бұл пікірлерді жоққа шығарды. Ал батут оның әйеліне тиесілі дейді. Ол қызметкердің шынымен де осы органда жұмыс істегенін растап отыр. Дегенмен 11 жастағы баланың өмірін жалмаған батуттың құлауына кінәлілер анықталып жатса, оларды қандай жаза күтіп тұр? Инкриминируют статья 306 часть 3 предоставление услуг, не отвечающие требованиям безопасности. 306 баптың 3-ші бөлімінде қауіпсіздік талаптарына сай келмейтін қызметтерді көрсеткені үшін 7 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы бар. Қазір ол адам ұсталды. Ол кінәлі деу мүмкін емес. Бұл ауа райының қолайсыздығынан орын алған күтпе.
күтпеген жағдай. Адамдар алаңсыз демалып жатқанда бірден жел көтерілді. Ол күні Елордада да ауа-райы бұзылып, желді болды. Батутты қолдануға мүлдем тыйым салуға болмай ма деген сауалымызға Беккер Мырза оған тыйым салатын құзырымыз жоқ деген жауаппен құтылды. Айта кету керек, бүгінде бізде батуттар мен аттракциондардың қауіпсіздігін қадағалайтын орган жоқтың қасы. Құзырлы органдар қайғылы оқиға орын алған соң мұндай орган қажет деп түсінген сияқты. Енді батуттарды орналастыруға рұқсат беретін оның қауіпсіздігін қадағалайтын орган құру мәселесі қарастырылып жатқан жайы бар. Ол ережелерде не қарастырылған? Біріншіден жаңаған осы ойын сауық орталықтарын құратын, қоятын және ұйымдастыратын кісілердің заңды тұлғалардың және жеке тұлғалардың арнайы жауапкершілігі қарастырылған. Жаңағы ол батуттарды қоятын адамдардың арнайы бір лицензиялары, арнайы бір рұқсаттары болу керек. Ол да қарастырылған. Еске сала кетейік, 25 мамыр күні Қарағанды қаласында құлаған батуттың салдарынан бір бала қайтыс болып, екі бала ауыр жарақаттармен ауруханаға түскен еді. Көз жұмған бала ол кезде батутты ойнамаған, сол жердегі киоскінің жанында тұрған екен. Үрленген батутты орнатқан 40 жастағы қарағандылық қамауға алынды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Елордадан. Батыс Қазақстан облысы әкімі Тасқала Аққурай болашақты жалғайтын тас жолдың құрылысымен танысты. Аталмыш тас жол келешекте Тасқала мен Қазталов аудандарын жалғамақ. Жолдың құрылысы туралы толығырақ арна тілшісі сабақтап берсін. Қазіргі таңда Тасқала Аққурай мен болашақты жалғайтын тас жолдың орташа жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Жолдың жалпы ұзындығы 100 шақырымды құрайды. Тақтайдай жібі түзу жол шалғай жатқан Қазталов ауданын жалғамақ. Жобаның жалпы құны 2,5 миллиард теңгені құрайды. Мынау екі ауданды қосатын жол. Тасқала мен Қазталов. Қандай сапа жақсы болады ғой да? Өте күшті болады. Бұл переметнемен үлкен жаған ауылын жалғайтын тас жол. Қазіргі таңда қос ауданды жалғайтын тас жолдың 25 шақырымына асфальт төселіпті. Мердігер компания өкілдері күзге дейін 7 шақырымды аяқтаймыз деп отыр. Большой шаған переметный вечный бағытында жұмыстар жалғасуда. Басталған жылы 2018, жалпы ұзындығы 32 шақырым. Бүгінгі таңда 7 шақырым асфальт төсеуге қалды. Мердігер Түркістан жол сервис. Жұмыс бәрі уақытымен жүргізіліп жатыр. Келер 3 жылдың ішінде шалғай орналасқан Бөкей, Орда мен Жәнібек Қазталов аудандарының тас жолдары жөнделмек. Қажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК Қыркүйек телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында әлеуметтік тұрмысы ақсап тұрған отбасыларды қолдау мақсатында отбасы бизнес бағдарламасы іске қосылды. Шарапаты мол жобаның тұсаукесері Тасқала ауданында өтті. Бағдарламаның аясында 1600 адам түрлі кеңес пен бизнес жүргізудің қыр-сырын меңгеріп, 200 адам арнайы грантқа ие болмақшы. Жоба жайлы толығырақ келесі сюжетте. Нұр Отан партиясының бастамасымен әлеуметтік тұрмысы ақсап тұрған отбасыларға көмек қолын созып, азаматтарға кәсіп үйретіп, жанұясымен бірге қаражат табуды көздейтін отбасы бизнес бағдарламасы өз бастауын алды. Жаңа жобаның тұсауы Тасқала ауданында кесілді. Аталмыш бағдарлама арқылы тасқалалық 4 азамат бизнес жүргізу бойынша білім алып, бизнес жоспарын қорғап, түрлі сала бойынша 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде грантқа ие болды. Біздің мақсатымыз отбасыны жұмысқа тарту. Себебі қазір өздеріңіз білесіздер, әлеуметтік қолдау үлкен қамқорлық болып жатыр. Әлеуметтік қолдаумен АСП-ны алған отбасылар саны 7000-нан асты. Яғни ол 40000-ға жуық адам. Ол енді әрқашанда мемлекетке қарап қол жайып отырмау керек. Өзі еңбек етсе, балаларын еңбекке тартса, ұядан нені көрсе ұшқанда соны ілет дейді қазақ. Сондықтан балалар жастайынан еңбекке баулып тартатын болса, сонда отбасының өзінің табысы болады. Бір ай көлемінде бизнес бастау арқылы білім алып, қайтарымсыз грантқа ие болған жандардың бірі Әділ Айтмұқашев, Мерей ауылының тұрғыны, құс шаруашылығын дамытпақшы кәсіпкер. Қайтарымсыз грантқа 130 қаз алып, өз қаражатына үйрек пен тауық алып өсіріп отыр. Қара күзде ала жаздай баққан еңбегін саудалап пайда таппақшы. Өзіміз бизнес планымыз жасап, сонда да қорғадық енді. 3-4 кісі өтті, сол 20 кісі ма, оқыды 30 кісі ма, содан өзіміздікін жақсы қайсын еткеннен. Мен сол құс несін, бағдарламасын құстың несімен оқтым, шаруашылық, құс шаруашылық деп, содан мен ип аштым, содан жаңа грантқа ие болдым. 250 мың көлемінде ақша төледі, солай берді, переводпен солай ақша құс алуға мына. Құс дегенде
қасвейкіз. Тасқал ауданды құшаруашылығын дамыту үшін жергілікті кәсіпкерлер тағдырдың түрлісінің тап болған отбасыларға балапандарды үлестіріп жәрдемдесті. Мақсатым бар балапан өсіріп, үлкейіп бәрін. Енді өзім үшін балдарым үш төрт балам бар. Сол балдарды үйретем, талай тұрысу керек, кішкентайынан бастап. Сол үшін алып отырмын. Енді бәріне рахмет, осы президентке де, күргеновке де осындай шара осындай ұйымдастырып отыр. Сондай-ақ аудан көлемінде ауыл шаруашылық өнімдері қойылған азық-түлік жәрмеңкесі болып өтті. Жәрмеңкеге келген өндірушілер сұраныстың артып отырғандығын айтады. Май алып келдік, сүт алып келдік, қаймақ алып келдік, түзбе алып келдік, құрт алып келдік, жұмыртқа алып келдік. Бәрі өзіміз ауылымыздың өнімі. Отбасылық бизнесті дамытып, жанұялардың әл-ауқатын көтеруге бағытталған жоба облысқа қарасты 12 аудан мен қалада жүзеге аспақ. Қазіргі таңда аталмыш бағдарламаның аясында 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде 200 грант бөлініпті. Сондай-ақ келешекте 505 мың теңге көлемінде болатын 200 грант беріледі деп жоспарлануда. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК Ғарек телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында 5000 бас мал бордақылайтын алан бой көтереді. Қазіргі таңда құрылыс жұмыстары Қазталов ауданына қарасты Талдықұдық ауылдық округінің Қайшықұдық атты ауылында жүзеге асып жатыр. 5000 басты өсіріп, етін экспорттайтын кәсіпкер өзі мал өсіру жұмыстарын биыл қазанда бастамақ. Қазталов ауданында биыл 5000 бас мал бордақылайтын алан өз жұмысын бастамақ. Аталмыш алан ауданға қарасты Талдапан ауылдық округінің Қайшықұдық атты ауылында бой түземек. Ірі көлемде мал бордақылауды жоспарлап отырған кәсіпкердің жобасы облыста бірінші рет қолданылмақ. Бұл жоба Қостанай облысында өз нәтижесін беріпті. Мал өсіру ісін қолға алған инвестор осы жобаны іске асыру үшін 2,5 миллиардтай қаражатын жұмсапты. Жаңа технология арқылы мал өсіруді қолға алған кәсіпкер ауыл мен барлық облыстың шаруаларынан мал сатып алып, оны 9 ай бойы баптап, кейін ішкі нарықта саудалап және шетелге экспорттауды көздеп отыр. Мы начали строительство подкорм. Біздер өңірдегі шаруа қожалықтарынан 7 айдан бастап 15 айлық ірі қара малын сатып алуды жоспарлап отырмыз. 9 ай мал бордақылайтын алаңда болған ірі қара 500-550 келі салмақ жинағаннан соң оны ішкі нарықта саудалап, шетелге жөнелтпекпіз. Мәселен, Қостанайдағы ірі қарамыз тірілей Өзбекстан, Ресей мен Иранға жөнелтіліп жатыр. Қазіргі таңда нысанның құрылысы басталды. Оны биылғы жылы қазанда іске қоспақшымыз. Қазіргі таңда атқарушы билік инвестор сұраған 55-ші лиманды тазартыпты. Соның арқасында ол 500-ді гектар жерге мал азығын егіп, электронды бақташына қолданбақшы. Жолда енді 11 километрде қанша шаруа қожалық бар? Оларда су алып отыр. Да. Бұл жерде осы біздің Талдапан ауылдық округінің шаруашылықтары ғой, осы қап. Мына жағында да, бұл жағында да бар. Олардың көбіктеріне су шығарып отырмыз. Енді мына каналда. Енді кукуруза соңғы рет қашан егілген? Қай жыл? Соң 67 жылдар егіледі. 67-ден бері ешкім екпеген. Міне. Мына инвестор деген осы өз қаражатына келді, біз көмектестік. Келер жылдан бастап мал бордақылайтын алаңның қуаттылығы 20 мыңға дейін артпақ. Жаңа нысанда 45 азамат жұмысқа орналасады. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК Ғарек телеарнасы. Мұратсай су қоймасына кім жауапты? Батыс Қазақстан облысы Бөкей Ордасы ауданына қарасты Мұратсай ауылының тұрғындары ауыл маңындағы су қоймасының суы азайып, жыл санап тартылып барады деп дабыл қағып жатыр. Облыстың ең қашық ауданы саналатын Бөкей Ордасы ауданында облыс орталығынан табиғат қорғаушылары арнайы барып, су қоймасының жағдайымен танысып келді. Мұратсай су қоймасының экологиялық жағдайы туралы тілші тарқатсын. Батыс Қазақстан облысы Бөкей Орда ауданы Мұратсай ауылы, Мұратсай су қоймасы. Ауыл тұрғындары кезінде Мұратсай су қоймасының балығы тулап, бақа шаяны шулап жататын еді деп еске алады. Су қоймасы 2015 жылы Сәрсенов Менжан есімді кәсіпкерге жалға берілген. Пәленің бәрі осыдан басталды дейді ауыл тұрғындары. Арна тілшісімен кездескен ауыл тұрғындары кәсіпкер су қоймасын қарамайды, балдырдан тазартылмайды деп арыз шағымдарын жеткізді. Шаяны ұлатып, сол шаяныңға еңбекақы есептеп беріп отты. Өзіміздің еңбегімізді. Содан жалпы оның мақсаты бізге түсінікті болғаны сол уақытқа дейін, осы кезге дейін тек қана оның мақсаты осы көлдің шаянын аулау екен. Басқа ешқандай нәрсе жасаған жоқ, тазалық жұмыстарын жаңағыдай шабақ жіберу, шабақ бір рет жіберді сол алған жылы. Онда мен қатыстым. Бірақ ит болды, шабақтарда кішкентай көзге чуть көрінер көрінбес шабақтар. 100 мал алып келдім, оның тең жартысы өліп жатты балықтар. Біздер куәгерлер бар, видеода да бар. Балықтар бүйтіп үркітіп кейін қарап жүр. Оның не пайдасы бар? Оның жылында тұрған ештеңе жоқ. 5 жылдың ішінде 5 жыл қатарынан балық салынса екен. 5 жылдың ішінде 5 рет судың басы тазаланса екен.
Негізі жалға алушы тарап келісімшарт бойынша жұмыс жасайды. Яғни олар су қоймасын күтіп ұстауға міндетті. Алайда өз ісіне жүрдім бардым қарап, су қоймасын күтіп ұстамайтын кәсіпкерлер де бар. Ондай жағдайда су қоймасы мемлекет меншігіне қайтарылады. Мұрат Саяулының тұрғындары да су қоймасын қарап ұстауды талап етіп отыр. Судың айналасында аншылап болу керек. Бәріңізге мәлім, жазу тұру керек. Глубинасы қанша, қай уақытта аулауға болады, қай уақытта аулауға болмайды. Жаңағыдай судың қараушысы осы кісі, соның контактный телефоны болу керек. Бір қандай да болмайсын жағдай болған кезде, ол кісілер сол контактный телефонға хабарласып. Бізге жетіп келеді бірдеңе болса, мысалы. Мен оған деген жақындауға да бола ма, жақындауға болмай ма, мысалы, оны да білмейміз біздер. Ешкім келіп түсіндік жұмыстарын жүргізбейді. Батыс Қазақстан облысы Бөкей Орда ауданы Мұратсай ауылында өткен кездесуге екі тарапта қатысты. Белгілі болғандай, су қоймасын жалға алушылар Мұратсай су қоймасын жылда тазартып жүргендерін 2018 жылдың мамырында суға шабақ жібергендерін де айтты. Биыл 12 мамыр күні Мұратсай су қоймасында тазарту жұмыстарын жүргізіп, 9 шаян аулайтын құрал мен 1 балық аулайтын құралды тәркілегендерін де айтты. Жеке кәсіпкер келсек, осы жылда 200 мыңнан астам осы рейдтік шараларға ақша бөліп тұрады. Сондай жұмыстармен келіп тұрамыз. Енді ол жалғыз Мұратсай емес, бізде тағы да водоемдарымыз бар, сол жаққа барамыз. Сондай жұмыстар. Алайда бұл сөздерге ауыл тұрғындары сенбей отыр. Олар біз ештеңені өз көзімізбен көрмедік, су қоймасының экологиялық жағдайы өте төмен деп мәлімдеді. Ал жауапты мекеме істі қадағалауға алып, қажетті шараларды қолданатындықтарын жеткізді. Біз бұл мәселені білеміз. Біз қажетті тексер шараларын бастадық. Қазір тексер жүріп жатыр. Біз бұған дейін су қоймасына жүрдім бардым қараған бірнеше кәсіпкерден су қоймасын мемлекет меншігіне қайырған болатынбыз. Су қоймасын жалға алған адам сол жердің тазалығына балық жіберу ісіне бәріне жауапты. Ал Мұратсай су қоймасына қатысты қажетті шараларды қолға аламыз. Бүгінде Батыс Қазақстан облысы бойынша 200-ден астам су қоймасы бар делінеді. Олардың ішінде 36 су қоймасы жалға берілген. Жанат Күшкінбай, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК. Орал қаласында 9 шақырым арық жүйесі болса, оның 2 шақырымнан астамы жөндеуге зәру. Өйткені қыс мезгілінде тұрғындар тастаған тұрмыстық қалдықтар жүйе жұмысына кедері келтіріп, бірқатар қиындықтарын туындауына себеп болған. Десе де коммуналдықтар бір айдан аса уақыт арық жүйелерін тазалап, бүкіл арық біткеннің көзін ашып, жоғары температурада ауа ылғалдығын бір қалыпта сақтап қалу үшін қос айналымдағы арық жүйелеріне су айдай бастады. Шайналымы Құрманғазы көшесінен Нұрпейісов көшесіне дейін, арғарай Дост Назарбаев даңғылына шығады, одан кейін Фрунзе көшесіне Құмар Қараш пен Шаған өзеніне апарып берді. Сонда яқы үлкен ғұрып, үлкен айналым, жаңа бізде Евразия даңғылы бойымен Шаған өзеніне апарып берді. Бұл ретте коммуналдықтар күн сайын арғатсыздар суы сүзгіден өтетін, өкінішке орай одан шығатын қоқыстар көбеймесе азаймай отырғанын айтады. Решеткалардың бәрін ашып, қыста уақытта жаңағы соларда тұратын тұрғындардың өздері көбіне бізге тұрғындар қыс бойы өзінің қалдықтарын, қоқыстарын бәрін лақтырып, ол қатып, мұз болып, оның бәрін соны ойып, бір ай бойы жұмыстанамыз. Осы арықтардан сырылдап су ағып жатқанның өзі адамның көңіл күйін көтеріп қана қоймай, көшелердегі ауаны салқындатып, жол жиектеріндегі ағаштарға нәр беретіні айтпаса да белгілі. Сол себептен де қаладағы арықтардың кебіруінен су аға бастауының өзі қалаға жаңаша өмір бере бастағандай. Айнұр Төлеуғалиқызы, Зайболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Спорт жаңалықтарына кезек береміз. Елордада алғаш рет бодибилдингтен Орталық Азия чемпионатының бірінші турнирі аяқталды. Оған қатысқан оралдық Инна Сенделеева бодибилдинг пен фитнес спорты бойынша бірден екі ірі турнирін жеңімпаз атанды. 32 жасар спортшы чемпионаттың фитнес бикини номинациясы бойынша чемпион атанды. Азия чемпионатында Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан мен Түркменстаннан келген атлеттер өзара бақ сынады. Ересектер мен жасөспірімдер классикалық бодибилдинг, менс физик, бод фитнес түрлері бойынша өнер көрсеткен чемпионат IFVV халықаралық бодибилдинг федерациясының ережелері бойынша ұйымдастырылды. Оған қатысып бірінші орынға ие болған оралдық Инна Синделееваның айтуынша, бұл жарыста бақ сынау үшін ол артық салмақпен күрескен. Номинация фитнес бикини. Өйткені жеңіл атлеттерде артық салмақ болмауы керек. Мен бұл жарысқа бір жылдың үстінде дайындалдым. Осы спортпен шұғылданғаныма 3 жылдан аса уақыт өтті. Бәсекеге бірінші рет қатысып отырған жоқпын. Үнемі уақытымен демалып, тек қана жаттықтырушы ұсынған өнімдер тұтынамын. Жаттығудан кешігуге болмайды.
Дене мәдинеті немесе бодибилдинг спортына қызғушылар қатары көбейіп келеді дейді қалалық спорт және дене шынықтыру бөлімінің бас маманы Артур Шерғалиев. Мәселен, Орал қаласында 20-дан аса арнайы фитнес орталық болса, оған келетіндердің саны 2000-нан асқан. 2018 жылы Орал қаласында 17 спорт алаңы ашылды, соның ішінде 7 Самұрық қазына компаниясы деген 7 алаңында фитнеспен шұғылдануға мүмкіндік салынды, фитнес орталығы, фитнес инвентарлар салынды. Нұрсұлтандағы бәсекеде 6 мемлекеттен 200-ден астам спортшы қатысып, жеңімпаздар халықаралық стандартқа сай арнайы титулға ие болды. Бодибилдинг спортымен 9 жастан асқандар ғана шұғылдана алады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Құрметті көрермен, бүгінгі келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм. Арнамыздың ресми сайты tdk42.kz екенін естеріңізге саламыз. Жағымды жаңалықтарымыз көп болғай, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Рая демеушісі «Дом жалюзи». «Дом жалюзи» – біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Еуразия даңғылы 87, байланыс нөмірі 26-94-42. Және де Шолохов көшесі 33, байланыс нөмірі 52-66-08. Демеушісі «Дом жалюзи». «Дом жалюзи» – біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Еуразия даңғылы 87, байланыс нөмірі 26-94-42. Және де Шолохов көшесі 33, байланыс нөмірі 52-66-08.